Меркенская крепость. Казалось бы, Меркенская крепость. Что такое? Россия должен был на корне выглядеть. Мерка Калашева. Бойындағы орнасқан ең ескі қалаларының бірі. Ол 7-8 ғасыр дейміз, одан да бұрын, яғни одан да бұрын осы жерде ел халық, мынау таудың өлкесінде тұрған ел халық болған. Бірақ та осы жерге көшпенді халық қой. Жазғы жайлауына, қысқа мына төмен қарата меркінесіне, Қорағаты, Шу өзеніне сол Мойынқұмға кетіп қалатын. Біліңіз бе? Ал Меркібек одан бұрынғы ғасырларда атақты Жібек жолы мына ортадан өткен. Здесь великий шелковый путь. Это великая, как говорится, как артерия, связывающая Европу с Востоком. Древнейшее городище, одна из цитаделей, действительно развалина. Это никто современ социализм до развития этого нашего государства такого не было, никто не создавал это. Это древнейшая крепость, действительно. Здесь рынок был. Ну, это одна из древнейших городов именно Великого Шелкового пути. Видите, как здесь вот эти развалины. Это все рукотворное человеком. Видите, как до сих пор. Это после нашествия монгольских войск было действительно. Это одна из разрушений великих было разрушений. После она опять существовала, Меркенская крепость таки. А во время революции это была крепость, казачья крепость здесь. Вот. Они, когда на территории Казахстана были во время Царской империи, вот эти казачьи войска здесь тоже находились. На жерде жағалауында және де су өзен ағып атыр. Бұл да адамның қолымен жасалмаған, алла ежелден табиғи өз ағып атқан таудың суы. Әлбетті, базары болсын, қайсы болсын, сауда орны болсын, осындай суы бар жерде, өзені көлі бар жерде сол жағалауында тұрған болады. Оның бүткіл барлық дәлелі, мына Меркі ескі қала, ескі бекініс. Бұл жерде адамның баласы осы заманға қарағанда едәуір жоғары деңгейде болған. Мына жақтан Үндістан, Қытай, Пакистан болсын, қайсы болсын, осы жолмен жүріп барып Европаға кеткен. Яғни бұл дамыған ел болған. Мүмкіншілігі бар болған адам ас берсе, ол сауап. Субханалла тағала, ол жомарттыққа жатады. Бұрыңыз ба, ас беру деген, ол жомарттық, біреуге жақсылық беру, жақсылық істеу деген, елді жинау, және де ел жинауға шоғырланған жерде ниет Алла тағала оны қабыл қылады. Юбилейін деп кеткен негізі ескі халық, бүткіл қазақтың баласы Әбілқайырдың жолы, Әбілқайырдың мекені, Әбілқайырдың жері деп кеткен болатын. Ол дәлелденген ел халқынан аузынан қалған Әбілқайырдың жолы, Әбілқайырдың өзені, Әбілқайырдың көлі, Әбілқайырдың бастауы. Балық ұстап ел халық сол жағалауында демалады. Ежелден қазақтың ескі ата-бабаларымыз атап кеткен жерлер сол қайтадан жаңғыртсақ, мынау Тұран теледидары Алла разы болсын, негізгі алып отқан жоспарлары да, бағдарламасы да, болашағы ел халықтың естен шығып кеткен ескі жағы тарихи деректерді осын жаңғырту, көрсету ел халықты, үгіт насихат.
Рахманулахим. Төрт көзіміз көл болып, келесіне тоғышын бірі қуанышқа, тойға келуге Алла нәсіл етілі. Я жүректенім, әр қайсыларыңызға Алла, не тілесілерің тілеп, тілесіңіздер, тілеулерің тілесін. Әлхамдулилля, и рабби ләләмін. Раббана тәңіфілді, раббана әхбілі өлімді, рахмәт. Алла, нетті, Алла нетті. Қош келдіңіздер. Абылқайыр хан жүрген жерде Абылай хандар да бүткіл барлық хандар жүрген ғой. Керемет қасиетті жерлер. Сонда мынау өзен көл жоқ, баяғы заманнан болған жағы тоспа ма, жоқ қалай болған? Жоқ, бұл жерден шығады. А, жерден. А, бастауы бар екен. Радник шығады мысалы. Радник. Бәсен ар жағында базы 4-ші бригада бар. Содан басталып келіп мына құмға шейін баратын. Бәсе су қаяқтан шығады деймін. Мына өзекше боп ағатын. А кейін мына совхоз болды, құрылды ғой. Иә. Соның мынаның алдын жауып тастады. Иә, тосқауыл жасады. Иә, тосқауыл жасады. Ары қарай да осында өзен. Осындай өзенше ары қарай да ағып жатыр. Құмға дейін кетеді. Құмға дейін. Алыс қанша километрге барады? Енді бір көп болса 1-2 километр ары қарай. Осы ары қарай құм. Құм. Абылқайыр ханды деп неге атап жүр? Сонда Абылқайыр хан осы жерде. Абылқайыр как раз жаңа айтып отырмын ғой. Иә. Аңырақайға шабуыл жасаған. Аңырақай кезде осы жерге жиналған. Армиясымен жинаған осы жерге. Міне қандай. 300-дің баласы осы жерге жиналған. Осы жерге жиналған. Ал керек болса. Ал міне ақсан Сұңқайты деген жер бар. Сұңқайты, иә, оны да түсіреді. Оның аты Сұңқайты емес, Сұмқайты болған. Сұмқайты. Сұмның қайтқан жері. Сол жерде жаңағы жоңғар моңғарларменен соғысып пәлелердің бетін қайтарып, содан Сұмқайты деп қойған оны. Бұрынғылары қазір бұрынғы ескі шалдар Әбілқайыр дейді. Юбилей білмейді. Ау керек болса. Себебі олардың кезіндегі атағы Әбілқайыр. Әбілқайыр хан. Сол Әбілқайырдың өзені Әбілқайыр көлі қазір мынау. Краснопер бар, Беламыр көп болатын. Сазан, окун, сонсоңай жағы не, чешуясы редкий демейт. Окунды? Жоқ. Жоқ. Карп, зеркальный карп. А, зеркальный карп. А, олды болған еді. Сол, үш түрі бар. Бар, а. Көктемде мына жерден су, жаңбыр көп болды, мына су тасыды дағы. А-а-а. Жетанен наверне. Тонна бір, 5-6 тонна су ағып бетті. Балықтар шығып бетті. Балықтар көп ағып бетті. Сол анау пажа неменен, сайменен жүрді бұл. Жолдан жа елдер, елдер теріп алды, мүшкәме. Сазанға не салды? Ау, нанға ғана. Нанға? Сазанда нанға ұстала ма? Аға. Машалла. Карас? Карас болды, үлкен балық жоқ. Ол сазан деген негізі жағы өзеннің судың түбінде жүретін балықтың бірі. Ол жағы неден, еденнен жағы теріп жейтін. Сол себепті балықшылар көбі жүгері тастайды. Қайнатылған жүгері, пісірілген жүгері. Сөйтіп ана жерден теріп жеп жүретті, қармақ қалынеді. Білдіңіз ба? А мына нанға бұл тереңдігім жер қанша метр жоғары? Біз саяз ғой. Мына жерде сол үш түрінен басқа окунь. Окунь.
как раз на бердегенде бұл жерде емес, ана төртіншіде. А, төртінші көлде. Бұл жерде жағы не? Амур бар. Амур бар. Амур бар ол жерде. Жіберген ғой олар. Үйрек. Жібер салып лақтыру керек қой үйректерге. Атпайды да тазы. Мына лақтырса арақ. Бері алып келді деймін, арақ лақтырып. Ортасына лақтырсаңшы бір рет. Түсіргеннен гөрі. Ана. Давайте, давай, о. Есть. Ура! Вот она. Надо же, Аташка, только взяли. Да, красноперка. Ух ты. Сазанчик, красноперка, джопки. А, это что? Сазанчик. А, это сазанчик, да? Сазанчик, да. О, сазанчик, машалла. Ух ты, не пить. О, мы надо сейчас увеличим. Мина, удачный улов. Сазанчик. Вот удачная рыбалка, а, сазанда. А, хорош. Надо, надо указать. Ау. Хай, пежит, ханна.